Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Экзел оқулығының Students бүгін талқылайтын боламыз. Яғни бізде бүгін 14-15 беттерді сендерге түсіндіріп беретін боламын. Бірінші жаттығу reading, яғни оқылым бөлімі бұл. Exercise 1, look at the pictures 1 till 10, яғни 1-ден 10-ға дейінгі суретке қара дейді, бірінші, екінші деп тұр. Listen and repeat, тыңда және қайтала дейді. What are these words in your language? Бұл сөздер сенің тілінде қалай аталады дейді. Бірінші ол бізде ant, яғни құмырсқа. Екінші flea, яғни бұл бүрге. Үшінші beetle, ол қоңыз. Келесі төртінші fly, яғни ұшу. Бесінші scorpion, яғни ол шаян. Spider, алтыншы өрмекші. Жетінші moth, көбелек. Сегізінші cockroach, ол таракан. Тоғызыншы bedbugs, төсек құрттары, яғни клопы. Bugs дегеніміз құрт болады, ал bedbugs дегеніміз төсек құрттары. Келесі woodworm beetle дегеніміз бұл ағаш құрттары болып табылады. Яғни бірінші жаттығудың жауабын жазып аламыз, аудармаларын. Келесі екінші жаттығу. Read the title and the introduction. Тақырып пен кіріспені оқы дейді. What is the text about? Текст не туралы дейді. Яғни бұл оқып отырып ұзақ уақыт құртпай қояйық, текст не туралы екенін айтып бере салайын сендерге. The text is about common household insects. Яғни бізде жәндіктер туралы, үйде жүретін жәндіктер туралы, немесе сыртта жүретін. Осылай жауап береміз екінші жаттығуға. Келесі бізде 15-ші бет, үшінші жаттығу. Exercise 3. Read the text and mark the sentences true or false. Текст оқимыз жоғарыдағы және де true or false, дұрыс емесін орындаймыз. Бірінші, there are bugs in all houses. It's true. Құрттар барлық үйде жүреді дейді. Келесі, you can find cockroaches in the cooker. It's false. Үшінші, you can find moths in your bedroom. It's false. The fourth, you can find spiders in the bath. It's false. The fifth, you can find woodworm beetles in the bathroom. It's false. Келесі, bugs live in dirty places. It's true болады екен. Келесі, exercise 4, speaking. Tell your partner 5 new things you learned from the text. Тексттен оқыған 5 жаңа заттарыңды ата дейді. 5 жаңа, яғни сөйлеммен келтірсек болады. There are bugs in every house. Cockroaches can hide behind the fridge. There can be bedbugs in the bed. You can find moths in the wardrobe. Bugs don't like clean house. Яғни 4-ші жаттығудың жауабын жазып аламыз. Келесі бізде 5-ші жаттығу, exercise 5, listen about an insect museum and complete the gaps in your notebook. Compare with your partner. Яғни дәптерімізге жазамыз, мына бос орындарды толықтырады екенбіз. Бірінші, located Carlton. It's gardens. Exhibition. It's bugs alive. You can see over 100 pieces of live insects. A great collection of spiders open daily from 10 a.m. It's 5 p.m. Adults $6, children free and try дейді. Яғни бос орындарға осы сөздерді жазып шығамыз. Келесі бізде 6-ші жаттығу, exercise 6, and read the table дейді. Оқимыз. Біріншісінде оқимыз табличканы, яғни мынаны оқимыз. Affirmative, close the window, let's go out. Negative, don't open the door. Болымды болымсыз дейді, терезені жапты, сыртқа шық дейді. Ал болымсызда don't open the door, есікті жаппа дейді. Келесі B. Use the verbs in the lists in the affirmative or negative imperative to complete the sentence. Яғни touch, take, visit, plan and eat сөздерін бос орындарға қойып жазуымыз керек. Бірінші, don't touch the exhibits. Екінші, plan your visit ahead of time and avoid quizzes. Үшінші, don't take photographs.
Төртінші, don't eat inside the museum. You can go to the cafe. Яғни музейде тамақтанба дейді. Сен сыртқа шығып кафеге бара аласың дейді. Бесінші, visit the museum shop and see a big selection of souvenirs. Яғни осы сөздерді 6-шы жаттығуға қойып шығады екенбіз. Келесі бізде 7-ші жаттығу exercise 7 collect facts about insects. Яғни жәндіктер туралы фактілер жина дейді. Write 5 facts, present your project to the class. You can use the keyword insects. Яғни бағанағы жоғарыдағы жәндіктер аудармаларын қолдансақ болады екен, иә. Бұл жерде мен бірнеше факты жазып қойдым. Insects live everywhere. Жәндіктер кез келген жерде өмір сүреді. Even in the Arctic and the Antarctic. Екінші, Арктика мен Антарктидадан басқа кез келген жерде өмір сүреді дедік. The biggest insect in the world is actin beetle. The longest insect in the world is the stick insect. The fourth, the smallest insect in the world is a fly called Dichamaphora hm, the fairy fly. And the fifth, a swarm of locusts can contain up to 28 billion locusts. Яғни A-ін орындадық, енді B. In groups, create a quiz about insects. Share it with another group. Яғни quiz дайында дейді, иә. Мен осылай quiz дайындап қойдым. Сендер A-ін жазып алыңдар, немесе скриншотты алсаңдар болады. Келесі B. Бейді де жазып алсаңдар болады. Және де оқушылар каналға тіркелеміз. Тіркелмеген оқушылар болса, менде бұрын English Buzz оқулы болған, енді Экзел оқулығына талдау жасап жатырмын. Каналға тіркеліп, достарымызбен бөлісіп қоямыз. Және де сұрақтарын туындап жатса, комментарийге жаза кетсеңдер болады. Мен жауап беремін.